Эфирде Карачай Черкес Кырал теле радио компаниянын Карачай бөлүмү. Күн ашык болсун баалы жамаат. Ömürünü Jarığı degen очерке тыңдаңыз. Жаным, тенім, ана тілім, сенсе дейме жарық күнім. Мыннан тап, мыннан мағаналы. Ана тілге сүймекликне мыннан бек таантыган сөзле тапкан кыйынды. Адам улуга эң багалы затланы, жан батинни даражасына чыгарганды ана тилине Карачайны биринчи тышыруу назмычусу Боташланы Абидат. Боташланы Абидат 1902 жыл апрелини 15-синде карт журтта туганды. Ол жылда да тау милетлерди тышырууга билим алган мардасыз кыйын болганды. Атасыны аңлылыгынан Аллах берген фахмусуну күчүнөн окуу билим да алып, устазлык да этип, Карачайны тин адабият байлыгына улуу үлүш кошкан, ызыннан атларык тышыруулага чаулуну жырып сокмак салган адамды Абидат. Абидаттын атасы Качырлан Жагапар Карачайны кадысы болганды. Оңлуу, акыллуу, билимдүү адам болганды. 19-чу өмүрүнүн ортосунда тууган таулу түркте, Сирияда, Египетте, Эмиратларда, башка краллада болганды. Испанияда Кордова Ислам университетте окуп билим алганды. Араб, инглиз, француз, орус, кабарты тилинде уста билгенди. Айланган жерлеринен таймаздан китаплар келтиргенлей турганды. Улуу библиотека жыйганды. Алая аны үстүнөн кечирек. Жагапар Нальчик шаарында кабартынын кадысы Ачебеев Ахматтын колунда окуганды. Ол көзүлөдө Ахмат хажы Жагапарны асыр жараткандан кеси Карачайга келечиле ийип кызын Зурумханны аңга берерге разылыгын билдиргенди. Алайбла Хачырланы Ахмат хажыны жашы Жагапар бла кабартыны кадысыны кызы Зурумхан үйдө келип болгандыла. Аланы 10 сабийлери, 3 жаш бла 7 кызлары болганды. Зурум биче керти ари тышыруу, колу неге да уста адам болганды. Тигерге бичерге тамам уста болганды. Үйдөгүсүнө жуукларына да тыш кийимден башлап ич кийимге дери кеси тигип турганды. Кызларыны баарына да үйрөткөндү ол усталыкны. Зурум би чекеси Карачай тилге үйрөнүп, сабийлерин да кесилерини тилдеринде сүйлөшүргө, журтларын, миллетлерин сүйөргө үйрөткөндү. Баш ийеси ары дери тутмакта жоюлганына да карамай, башка миллеттенме деп артка да туракламай, сүргүндө Карачай лабла болганды. Орто Азияда аушуп, анда асыраланды. Жагапар хажыбла Зурум биче оңлу үйдөгү өстүргөндү. Карачайга керти жараган жашлабла кызланы коюп кеткендил. Бир жашлары Хажы Муса жорук саклауда иштегенди. Мухаммад окуп шофёр усталык алып, карт журтка биринчи болуп машинабла барганды. Ахмат устаз болганды. Кызларын да болумлуу билимли жашлага бергендиле. Тайбат белгилүү жазуучу Каракетланы Иссаны үй бичеси болганды. Дядю Каздохов Сагаткериге үй биче болганды. Мариям Карачайны аскер комиссары, Боташланы Асхатны үй бичеси, Фатима белгилүү филолог Байрамкулланы Хажи Ахматны үй бичеси, Меккехан Халилланы Саидны жашы Рашидны үй бичеси, Абидатта Сүдү Боташланы Хажибекни үй бичеси болгандыла. Аминат кичечиклей аушканды. Жаңгыз бир сабийини үсүндө не калым, не берни жүрүттүрмегенди Жагапар. Кызла жашла да назму жазарга өч болгандыла. 10 сабийден бүгүнлүктө сау жашаган болмагандыкка, аладан тууганлар миллетлерине жараулуу төлөлү болуп өскөндүлү. Боташланы Абидат тугалы 110 жыл болганы бла байламлы хапаржия атландым. Абидатны кесини сабийи болмаган себепли эгечлеринен карнашларынан тугалла бла түбештим. Гитче карнашыны Мухаммадны үйдегиси бла түбешкеним уллу насып болду. Ибрахим Земфира Луаза ата эгечлерин өзүнөн билген эшиткен хабарларында айта, Абидатны кол жазмалары эски картла письмола жыйылып турган күбүрүнү аллыма салганларында инанмаганча караймы. Карачайны биринчи поэтессасыны, Боташланы Абидатны 100 жылга жуук номуннан алга жазылган кол жазмаларын,
Белгили адамларга түшкөн суратларын дүйнөгө жаңгы жаратылган Сабины алганча, бир жерин ачтама деп коркканча колума аламы. Көзүмө биринчи илинген эске түшүрүү. 1931 жыл Дондагы Ростов шаһарында Север Кавказда миллетлердин шоклукларын баямлаган биринчи край олимпиада бардырылганды. Эсимде де бул кубанычка атап эткен назмымы сахнада айта тургандайыма, суратымы ала тургандарын эслегенимде уялып жаңгыларга аздан калган эдим. Андан ары олимпиадага эткен назмысыны бир кесеги. Күйөүнө белгилүү поэтке каракетланы Исага эткен журтум үчүн деген назмысында эслейми. Күн жарыгы булутланы чачкан күн, сейир таңны Кавказ эшик ачкан күн, жарык жулдузланы бирисем болуп чыккан эдиң ашкылага тең болуп. Ата журтка фашист каллы чапкан күн, ол аяусуз отун бизге ачкан күн, артка салмай чыктың өктем жаныңы, бошунага төктүрмөдүн каныңы. Абидатны асыраган жашы карнашынан туган Шамил 27 жылында авария этип өлгенинде мыдахлыктан чыгарга, жан жарасын жапсырарга болушканда поэзия болганын танылады чыгармаларыны бир каумунда. Адамны көп затлага тавкел эткен умутту, көзүнү жубуп ачкынчы көпке жеткен умутту, мадарсызга көл берип батыр эткен умутту, жолсуз жерде жол керип жол түзөткөн умутту. Абидат түзлүктү сүйгөн, адамлыкты багалаткан адам болгонду, керексиз сөз жүрткөнүн сүймөгөндү. Тилчи деген назмусунан да бир үзүк окуйук. Ах, сен тилчи дүйнөгө туумай калсаң эгиет, ол заманда сыйлы журтта жашоо мелхум болгот. Бети уяты болмаган, тилден сөздөн тоймаган, кайгысыз адамланы кайгылага боёган. 1937 жыл, 76 жылы толган көплени бири болуп тутулуп кетип, кайтмай калган атасына да таралады Абидат эске түшүрүүлөрүндө. Хачырланы Жагапарны библиотекасы араб, түрк, француз, орус тилдерде жазылган китаплары эки ат арбага күчтөн сыйынгандылы. Кесин жоюп ийгелеринен сура, Учкуланда милициянын мекемини арбазына келтирип, от салганларында 3 күнү жанып тургандылы китаплы. Окуу билим алууну ол китапладан башлаган Абидат калай күйгөн болур эди ол заманларда. Абиданын анасына эткен назмусу, жаш төлүгө Сабилеге эткен назмулары, кесини айырма сокталарына эткен назмусу да бардыла күбүрдү. Эрттеги устазы Билим Готланы Магометни Абидатка атап жазган назмусу да сакланады. Алгынгы Совет Союзунун бүтөө республикаларынан, РСЭнин улуу шаһарларынан жазуучулардан келген письмолары, алгышлау телеграммалары да бардыла кол жазмалары менен бирге. Боташланы Абидат белгилүү жазуучулар бла, Аппаланы Хасан бла, Өртөлөнү Азрет бла, Хубиланы Магомед, Осман Назир бла, Сүйүнчүлөнү Азамат бла да байламлык жүрткенди. Аланы бир каумуну Абидатка жазганлары да сакланадылы. Сөзсүз да кол жазмаларын бир жерге жыйыштырып, басмадан чыгарырга борчлубуз. Акыртынчы күбүрүнү ичин аулап бошорго иңир да болду. Ар дер бөлүргө көзү кыймай турган Ибрахим сабыр-сабыр ушагын башлады. Туудукланы көбүсүндө барды Абидатны кыйыны. Мени да көчкүнчүлүктө Абидат өстүргөндү. Анамдан башка көрмөйдүм деди Ибрахим. Мындан кеткинчи карт анам булайм. Ал жаңгыз этте, жашлар Газабатта. Була да мамана атасында турганлай. Бизни алып кеткен эле да. Азияга. Мен энди эсилчикте болгонум, 6 жыл болгон булар өтүнгө. Абидат да Микояндан келген. Мында шилеген эди. Ол да хапары жок. Анан келип Абидат немеде тапты бизни станцияда. Була бирлешүүн бек деп бир колхозго түштүлө. Биз Гродиков деп бир немеге түштүк. Абидаттын үстүндө эмне айтырган болсуз? Эмесигизде калган незаты? Эмнеше эсли адам эди. Эсли чыгуу эди. Булай бош айланган сүймөй. Аман булай загружать эткелей турет. Аны шу аскерден да жазган эм. Дәтті, бірбек сені үреткені, сені васпитаның разымады. Анасынан башқа көрмеген адамын әске түші, көлі тақыр болады Ибрахимні. Көчкіншілікні ызы қалмаған бір жаңыз үйдегі жоқты қарачайды. Кесі сынамағалыққа, анасынан ештікен көп қапар әсіндеді Ибрахимні кетчей кетшіні Луазаны. Карачайын көчүрүн алып булам. Атасы тирейди анамы. Анаңа бір қарасаң қошқа чығарға керек ем деп келгенде атасы. Бери жафарлар. И анам о күн ары кетет. Анасына карарга. А барса
Bulanı üylerinde asker tamada. Ол чукка бармайт дейди ол тамадасы. Сора бири бар этте чыгып кетип, кайдан хапара билип келет да, мына бир зат айтып. Сора атам айтат дейди, кайдан эшиктин затын каксала ачмасса деп кетет дейди. И о кечи анда калат анасы була мен анам. Таң аласында эшик кагылат. Сора эшик кагылса ачмайма деди. Сора эшикни каккалары баңына сора күрөшмөйлү дейди. Sonra dedi, eşiknin katına kelsem, bir zatla aytala dedi ol adamla, Rusça aytala. Rusça onam çok söyleşebilmeyi. Aytıla aytıla dedi, bir zatla aytıla da, iki ettile de kaldıla dedi. O tamadaları da, o biri de çıkıp kettile dedi. Sonra köptürme dedi, meşinala gelip kaldıla. Avola, bılay bılay, köçürgen eterikli, hazır bulup dur degen bolla Rusça anama, anam da anılamagan. İyi meşinala gelip kalsala, anam da nasıl kaygılı boladı. Орындатты, қой дейлі. Ананы қой бұлайды, больницаға саллықтыла, сізінде бір екі чайдан қайтарлықтыла. Сұры бұлай неме адам еді, анам ақылы бізінше болма. Енді ала бізіне екі чай үші көчірі байланып түрлі, нете еселі де, анамы қоймайым дейме дей. Сұры женгіл, женгіл, женгіл. Қайдам сүйеліп, сүйгеніңі алып алай түл. Амена дейді, анамы көтіріп, ары салырға адам керек дейді. Мен кесим ете алмайма дейді аны. Ар тешікчік біле чығамады дейді. Атасыны қарнашын үйдегісіне барады. Қызыла беш қызылары барады. Аланы бір-бір болушса анамын мешінаға салырға деп барсаң, дізіма имейлі қойалла дейді. Сора ала неметіп бошағаннан сора, сора о заманда дейді, болушалла да анамын да немеге салалла мешінаға. Уже мешінаға міндіргерлерінен сора дейді. Бір салдат чық, швейный мешінкамы береді дейді зымнан. Мамыны ал, бұ сене керек болықты дейді. Ол қалдырды да жаларын ол машинка. Аннан сора чұқта жоқ, анам алғаныма қуандым да дейді. И аны бұла. Сора дейді, жолда келе-келе, атам қошта даңа да қайғылыма дейді. Қарасам дейді, атам түшіп келеді дейді, тау жол чұқла береңішке жолға. Маталары да жолда мінеді. А сора абидат арттан барында, кечлерінде, қарнашларында, барында ол елге жиды. Барды бірге тұру елі, ұжы Гродиковда. Абидатында егечлерінде киім тігерге ұста болғалары, көчкіншілікте ачлық жалаңашлық сынатмағанды. Бұла көчірілген Гродикова деген елде жашағаланы барына да киімле тігіп тұрғандыла қызыла. Асры әрі тіккеннен, жиылған жерлерде бұ елчілені айырып киімлерінен танып тұрғандыла адамла. Абидат назму айтырға, жырларға тепсерге қобыз соғырға да ұста болғанды. Бір жолда хунерлік ершуледі Жағапарны екі қызы бірінші орылан алғаларын есіне түшіреді Ибрахимны бірегечі Земфира. Хұрзықта праздник болғанда Эмарю сайланған. Сонра анда неме келгенде? Микаян. Микаян келетті. Анда енді Абидатты бірінші деп тұралла. Тайбатта Исан хазайқасы. Абидатны егечі Тайбат. Ол да боладан да. Абидат озарықты деп тұрғалла, тұрсала, тайбатыны сайлағалла, егечін. Ну, олда чачыла денді. Аннан бір кесектен почтаға бұлай бір неме келеді. Ящик. Абидатын аты бұла. Сорынан абидатын чақыралла қызла, анда почта дешілеген қызчықла. Сорынан абидат барады, барса шаллах чабидат бір ачығыз. Незат болғаным бір көрек, ну, а Микаяннан деп жазылып тұрады, дейді. Сонра ачама деп, кесай дейді әбдәт. Ачама да ашсам, қобыз, қара ұлғы бір әрі қобыз. Аллах үші бір соқты елі де соққанда етеме дейді. Ол тиекле болған немесі барды, ма анартында жазылып тұрады. Микаяннан сауға деп. Әбдәтін алар бір немесі барды. Нарт сөзі. Оқығанның қатында оқымаған соқырды де. Абидат не жанаблада фахмулы адам болғаннан тұшында да, кесіні тілін, денін, әдебін намысын бек қаты сақлағанды. Антанғаллана бары бірден чертеді таулы тұшыруны ол шартларын. Үсіне кеген киімінде, жүрішінде, кесін тұтқанында, сөрешкенінде, хар атламында танылғанды Абидатыны ең бірінші кесіне қаты излем салғаны, әдепіне-әдепіне дініне сақлауды. Абидатча әрі Құран оқыған «Мен өмірді ештімеген меде үченеді анам» деп әсіне түшіреді Луазы. «Аллах берсе әкі қолыбла да береді» деген түз болыр. «Аллах берген фахмусы бұла, оқып алған білімі бір-біріне шағатлық әті, алға ұчынғанды таулы түшіру».
Абидатыны келгіз егешлеш қолға деген бірінші назмысы Таулу жарыла деген газетіні бірінші номерінде 1922 жыл басмаланғанды. Аннан сора 1924 жыл Таулу жашау деген газетіні бірінші номерін ачқанда Абидатыны назмысы болғанды. 1924 жылда оғына «Оқуған қызыла жәхел қыз» деген бірінші пьесасын жазып, кесі да спектакльде ойнап, көплені сейірсіндіргенді Абидат. «Ачей ұлу Ачемез» деген пьесасы да әнші орын алады драматургияды. Абидат 16 жылынан башылап, ұстаз болып ішілегенді. Қарачай тілде шыққан «Таулы жашау» деген газетіні хапарчысы болып ұрынғанды. Тышы руладан біріншілені бірі болып, Совет Союзының жазушыларыны союзына кіргенді. Ол сағаттағы Микоян шахарда ұстазлық училищені бошағанды, Ростов шахарда жылық курсыланы тауысқанды. Бұ шахарда ұстазлық институтын екінші курсында оқи тұрғалай милетіміз лагерге көшірілгенді. Анда да ұстазлық ішін қоймағанды, шығармашылықпен күрешкенін серуін етмегенді. Көшкіншіліктен қайтқаннан сора шыққандыла «Сайланғалылары», «Жашауым» деген енші кітаплары, «Джейім» кітаплада шығармалары. Абидатны кесі ұстаз болғаны үшін болыр сәбилеге атаған шығармалары есте игі сақланадыла. «Айхан бұла сауытлары», «Қысшық бұла қоянчық», «Илкер» деген кітаплары енші орын аладыла. Назмыла болсын, хапарыла, таурухла болсын, жомақла, әлберле болсын, қайсы жанрға да таукел ұзалғанды Абидат, бет жарықлада болғанды. Абидат нарт сөзле жазарға да өш болғанды. Бұрынғылы айтқалай деп сағынабыз, Абидат айтқан халықта жүрген айтуланы. Әдепке намысқа қаты болғанына шағатылық еткен бұл сөзлені. Әдебіңе қаттыла, намысыңы сақла. Әтің бұла қалғаннан есе, бетің бұла қал. Ұялып айтырыңы қойма, ұялмайды бетіңе жойма. Айтылған сөз ызына қайтмаз, ашқы кеші аман айтмаз. Дағда аны кебек башқала. Абидатын сәби жылары тұшыруға, оқуған, білім алған, айтып айталмасша қиын болған көзуде өткенділі. Шериат батышыруға, оқырға дұрыс түлді дегеліге, атасы Жағапар хажи, адамланы тұшыруға, әр кішіге айырған, милеті бұла, діні бұла үлешкен дұрыс түлді деп жуап бергенді. Кесі сәбилеріні барына да Құранны оқырға үйреткенді, намаз керекіні білдіргенді, әдепіні күшлі сақлатқанды, чыттан тайдырмағанды. Динни бүтөө жорукларын тутарга үйрөткөндөн тышында да башка дерслени билирге үйрөткөндү. Абидатны окурга, жазарга талпымаклыгы улуу болгонун эслеп, Жагапар кеси школга бергенди. Кыз Сабине школга жүргөнүн киши огурамаганды төгөрөктү. Динин адетин, адебин намысын ташларыкча көргөндүлө школга жүргөнү. Сөзсүз да Аллай хавада окуган, билим алган, биринчи назмычы тышыруу болгон, биринчи драматург тышыруу болгон, биринчи устаз тышыруу болгон. Тынш болмағанды. Саби заманда оғына, атасына қанғачықны сүрмелетіп, аны шқол дасқы едіп, анда харифлені салланы жазарға тұрмашқанды ол. Ол себептен Абидат Аллах берген фахмусу батуғанды, тілленгелі да назму айтырға жазарға талпығанды десек, жаңылық болмазбыз. Абидат 1918 жыл ата үйінде кесі кебі қысшықлаға мектеп ачып оқытқанды. Бірінші заманда 20 қысшық жүргенді. Көбісі үйлерінен Құран оқырға тигерге, бичерге үренебіз деп кетіп тұрғандығы. Абидат ол затлаға да үйреткенді, башқа дерсілеге да үйреткенді. Алай кімін жашыртын, кімін тура оқытқанды қиын жылады. Ол қойесен, сәбіні оқырға жібер деп барса, үйлерінен таяқ таш бақыстап тұрғандыла ұстазыны. Бір жолдауа, өлімнен күштен құтылғанды. Нарсанада жашаған көзілерінде Абидат анда кітап басмада корректор болып ішілегенде, баш есі Хачи Бекер сүді болып, Абланодан Абидатқа тілек қағыт келеді. Жазлықта школға жаңыз бір қысшықта жүрімейді, сен ары бар да ұстазлық әт, қысшықлағанда школға жүріча мадар құра деп. Абидат та баш есі де жарашып-жашап тұрған мекемларын іштерінде қойып, жазлыққа көчіп келеділі. Әлчілеуа қызларын ерге сүймейділі, дауыр сүйір етеділі. Чегетке алып чығып, Хачбекінді Абидатында терекке байлайдыла өлтүрірге деп. Милицияда ішілеген Эвзеланы аскер әслеп қойып, ол құтқарады. Аллай қиын көзілеге көп түртілгенді таулы тұшыру. Жарықлық ішледенді артқа тұрмаған, милетіні бұрынғы ашқы әдетілерінді ташыламаған адам болғанды, боташланы Абидат. Алғарақта малқардан арсілі келгелі түрелі спектакілі бұла. Қарачай спектакліні қой өсен, бір жаңыз малқар спектакліні қоймаған біз. Мен дәбіргесіні алып, хаман театрға барғалай тұра едік деп әсіне түшеді. Абидатыны қарнашыны, Хаджи Мұссаны қызы, республикан сүтіні сүдісі, боташланы Марина.
Майрынаны 6 жылынан анасы аушқан жылдан 17 жылына дере тышына чыққанчы Абидат өстіргенді. Қолымнан тұтып бірінші класқа алып барғаны есімдеді. Школыны бошап кеткенче хар күн сайын ашырған қайтыр заманында аллыма қараған баш борчу еді. Дерслерім не заманда бошалғанын барым білейді. Школда жамағат ішілеге затқа қошыла кетшірек қалғалай школыны сенчасында сақлап тұручан еді, дейді Марина. Сабилеге атап жазғаларын ен бірінші менге оқыта еді Абидат. Мені ойымы да сорғалай тұрайды. Ан үшін болыр еді, менде Қарачай Черкес Қырал Устазлық институтыны филология факультетіне кіргенім оқыруға. Аннан алған білімімі ем оңлуға санайма. Ол білім бүйінгі ішімде де болышқалай тұрады. Аны үшін атамы егечіне Абидатқа бек разыма дейді. Артта атасыны, қарт атасыны жолларын сайлаған белгілі сүді генерал-майор Боташланы Марина. Абидатның бірі кечіне Мариямны қызы Эльвина Ставропольда ұстазлық институтыны филология факультетінде оқыған сағатынан есінде қалған затыны айтады. Госэкзамендеде литературадан 19-нчы өмүрүнүн литературасын эми окуяды. Тамашин Вениамин Михайлович Прузун орусло. Туура зачётлады дейт Чеховны творчествосунан. Мен бияга колумду уттам айтам билгениме соора бир кесектен карап турат да мага соора Баташева булай бир келиңиз зачёт кагызын алып дейт мага. Орандан алып барамада зачетті салат маңа пахвальна дейді да, аңында айтады. Сонра, мен сізіне бір адам қошатып тұрама дейді маңа айтады. Сонра, кімде қошатасыз дейіне? Боташова Абдат Жағапарана деп таныйым, сәсен дейді маңа сұрады. Егіт та таныйма дейіне, ол менің төсемді анамы кетшіп дейіне. Сізің қошаған етесіз дейді. Тамахин айтады. Абидатлы шеген метеду шилише деп 30-нчы жылларда. Абидатлы дригетеду шилише деп шеген мен орусу литературадан оқыты едім. Абидат ана тіліне оқыты еттейді. Қапар ала етті. Қалайды сау мұ, тінші сен деді сау, ұғы қалайды дейді де сау дейді де дейін ау сағатта ұрған дейді ме еді Абидатта. Сонра мен менен улу салам айтыгызаңга деп Тамахин малай улу салам ийгенеди. Абидат кесин ошатыпмыш ийеди, любап сени сүйеди, жаным эми биле береди. Кеси да бул жан атаган этте, бул жаным дейеди. Абидатны ахыр письмосун, аны бла түшкөн суратларын, газетте чыккан бушу хабарларын, эң багалы затларын саклаганча саклайды Эльвина. Анамдан башка көрмөйдүм, ол да мени айырып сүйеди деп эсине түшөдү. Абидатны ненче адам бұла түбешті кесек та, бары да бірші айтадылы, мені бір де бек сүйеді деп. Оллы жүрекли, кен көллі Абидатны сүймеклеге, хар кімге да бірші тау кел еркін жеткенді. Адамлаға сүймеклеге, жашауға сүймеклеге, ана тілге сүймеклеге, хар чығармасында танылады, имам бұла фахмудан соғылған, адеп бұла намыстан ешілген таулы тұшыруны, боташланы Абидатны. Çırıkı havada O
Sen bolmasan biz da sessiz değilsiz. Sen bolsan sel bolur boşumuz. O ana dilim, sadelik dilim. O ana Siz ömrünün jarığı деген очерке тыңладыңыз. Аны хазырлаган эмдебардырган Коркмазлана Салима. Эсен болуңуз.